Қостанайлық кәсіпкер ерекше сусын түрін ойлап тапты. Құрама адам ағзасына қажет дәрумендерге бай емдік шырын бидайдың тамырымен 15 сантиметрлік көк өскінінен әзірленген. Іскер азамат жаңа сусынға жастықтың жасыл шырыны деген атау беріп отыр. Өскіннен өндірілетін мұндай шипалы өнімдер әлемге ертеден белгілі. Әйтсе де қостанайлық ізденімпаз оны өз технологиясы бойынша жасап жетілдірген. Жаңалық авторы Константин Невзоров 14 граммдық мұзды жентекті 30 грамм суға езіп ішуге кеңес береді. Ол адам ағзасының дәрумендерге деген бір күндік қажеттілігін өтейді. Мұндай емдік шырын бұған дейін шетелден әкелінетін. Пока еще совершенствуем технологию. Технологиясын әлі де жетілдіріп, патент алуға қамданып жатырмын. Бұл сусынның құрамында адамға ең керекті дәрумен микроэлементтер бар. 25 градустық салқын жерде сығымдалып жасалады. Мұзды түйір еріп кетпес үшін оны арнайы орыннан тұтынушылардың үйіне дейін жеткізіп беру жағын жоспарлап отырмыз.